Баршаңызға сәлем, достар! Бүгін біз құрамдары дәруменге толы, өте пайдалы салат жасайтын боламыз. Небәрі ұшақ ингредиенттен тұрады. Менің арнамда көптеген пайдалы видео рецепттерді өткізіп алмас үшін арнаға міндет түрде тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Бұл салатты түскі немесе кешкі асқа ұсынсаңыздар болады. Салатымызды алдымен біздің күнжұтымыздан бастайтын боламыз. Құрғақ табада қызарғанша қуырып алатын боламыз. Мінекі біздің күнжұтымыз дайын болды. Енді кезекте біз тұздалған қиярымызды ұзынша соломка етіп турап алатын боламыз. Мен бұл салатты 2 кісілік етіп жасадым. Қаласаңыздар құрамдарын көбейтіп жасасаңыздар болады. Барлық құрамдарды описаниеге жазып қалдыратын боламын. Ал мінекі біздің тұздалған қиярымызды турап, осылай ыдысымызға салып, содан соң біздің қызылшаны үккіштің үлкен жағынан өткізіп алатын боламыз. Содан соң үстінен күнжұтымызды салып, барлығын араластырамыз. Тұз ештеңе салмаймын, тек қана осы ұшақ ингредиенттен тұрады. Бұл салат өте пайдалы, күнжұт негізінде адам ағзасында иммундық жүйені өте керемет түрде нығайтады, ас қорытуға және де ағзадағы зат алмасу процестерін жақсартатын болады. Міндетті түрде осы рецептпен дайындап көріңіздер, ас болсын!